Францияның Кале қаласында билігі джунгли аталып кеткен босқындар лагерінен заңсыз 1000 мигрантты қуып шыққалы отыр. Қазір онда 4000-ға жуық адам тұрады. Олардың көбі мұнда өз бетінше бей-берекет қоныстанып алған. Сондықтан бұлара жаңа джунгли деп аталып кеткен. Жақын арада лагердің оңтүстік бөлігі толық босатылып, онда қоныстануға енді ешкім жіберілмейді. Лагерде қазір негізінен Сирия мен Ауғанстандағы соғыстан бас сауғалап келгендер тұрып жатыр. Олар Ла-Манаш бұғазы арқылы Ұлыбританияға баруды көздейді.